Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Бұл Айлин мен Лесанның каналы. Достар, бізде бүгін Түркістандағы бірінші күн, иә? Бірінші күн. Біз Түркістанға көшіп келдік, иә? Иә, еще на, еще ол жақта тұрамыз, еще мына жақта ше. Мына жақта еще әртүрлі парктер бар ғой. Иә, достар. Йозық буфет қылады. Еще ол Короче. жақта парк жап-жақын, әне біздің үйіміз. Міне біздің Екінші үйіміз. этаж. Ай, парк жап-жақын, иә? Иә, еще Достар, еще короче, паркінде еще паркінде ёзық бар. Иә, достар, біз, короче, паркте жүрміз, шықтық серуендеуге. Иә. Енді Кірге. иә, сіздермен жаңа видеоларды, жаңа қалада видеоларды бөлісетін боламыз. Түркістан қаласында біздің оқырмандарымыз болса, комментарийға жазып кетіңіздер. Мына жақта күшті екен, иә, уже. Қараңдаршы, күшті. Уже ай шығып тұр уже. Түнге шейін боламыз ба? Иә, бізге, короче, бүгін, кеше бізге папамыз айтты, короче, бұл парктің ішінде, иә, бұл парктің ішінде, короче, ежиктар жүреді деді. Енді біз сол ежиктарды іздеуге шықтық. Айлин, ежиктар ше ағаштардың астында болады, мынандай жерлерде. Білмеймін, анам білемін. Иә, давай енді сол жақ. Е, былай жүрейік та. Давай. Қалай жүреміз? Давай мына. Былай өтеміз. Көпке оту. Былай да көп қой. Ладно, давай, кеттік. Енді біз былай мына жақтарда, короче, қазір ежиктарды тапсақ, сіздермен бөлісетін боламыз, иә? Бізбен бірге болыңыздар. Достар, мынаны қараңдар. Мына жақта ежиктардың кино. Бұл жерде түнде жоқ, ежиктер емес, адамдар. Бірақ қазір жоқ, иногда болады да. Мына жерде жата ма сонда? Мына жерден өтуге болмайды. Мына жерде, короче, кино көре ма? Мына жерде жол жоқ қой, Айлин. Жүр, қара, былай таба. Еще, достар, қараңдар. Иә, бізде еще мешіт жақын екен. Шам намазының уақыты басталды. Мама, негізі туған күн бола тұрған кезінде анандай ана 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 анандай шын айту керек еді. Иә, мына жерде қарашы, су ма мынау? Е, мына жерден қалай өтеді сонда? Қара, жері су, қара, мына жаққа қалай өтеді сонда? Өте алмайсың ғой мына жерден, доча. Қара. Ол жақта. Мына жақта бірдеңе жасайды екен, короче. Мына жақта қарап отырсаң. Мына жер, короче, су болады да, су толтырады. Ар жақтан айналып былай бара ма, мына жерде кино түсіре ма, кино көре ма, бірдеңе. Қалай сонда мына жақта башын қойып қойған? Иә, кеттік былай. Ана жақта игровая площадкасы бар екен. Жоқ, жүгірмеймін, алтын кетеді. А, ладно, кет. Алтын кетеді. Ана жақтарда жаңадан үйлер сол. Білмеймін, сен іздейік та, Түнде сұрады ма? тауып алайық. Түнде сұрады ғой. Түнде ұйықтадық. Достар, мына жерде, мынаны қараңдар, мынандай бар екен. Нелері, елканың шишкалары ма, не деп айтатын еді? Короче, мына жақта ойнайтын балалар алаңы бар екен. Қазір осы жерде ойнап, дальше ежик іздейміз. Таппай жатырық ежик. Не знаю, білмеймін. Ләйсан, ана жақта Айлин. Хорошо. Ладно. Мына жерде бізде Ләсикон отыр. Айлинка мына жақта жүр уже. Мына Айлин. Давайте іздейік та, таппай жатырық. Достар, короче, біз әлі де ежикті іздеп жатырмыз, таппадық. Қай жерде? Папамыз бар, осы жақта көп деп айтқан еді, таппай жатырмыз. Зато біз, білесіңдер ма, не тауып алдық? Біз мына жақтан фонтан светящий тауып алдық. Мә, күшті жанатын. Бір адам жоқ мына жақта. Короче, колесо бар. А, мына жер, қараңдар, қандай әдемі. Иә, күшті, иә. Шомылу, әртүрлі цвет жанады екен. Шомылуға болмайды, иә. Жүр. Ар жақта еще бар ғой, Айлин. Кеттік. Күшті екен мына парк, бізге қатты ұнады. Таза ауа еще, прям күшті болып тұр. Еще адам жоқ қой. Бізде Шымкентте адам өте көп болатын, мындай парктерде отыратын орын болмайды. Ал бұл жерде қараңдар, қанша. Паркте бізден басқа адам жоқ, иә. Ішіне, конечно, ақылы жоқтарда. Ей, ана жаққа қараңдар, не бар? Жүрші, көріп келейік. Мына жақта мешіт, иә. Күшті, иә. Айлин, Айлин, паркта бізден басқа ешкім жоқ қой. Қарасай, адам да жоқ. Адам да бар. Ну, паркта кім істеді ау? Білмеймін, зомби апокалипсис болып кеткен бұл парктің іші. Сонда бәрі қайда кеткен десаң? Бәрі шаршап отқан шығар енді. Парктің іші зомби апокалипсис болып кетті. Зомбилар жүрген шығар мына жерде, иә. Жоқ па? Ладно. Маған келіп жатыр. Кеттік онда. Шынымен, вообще Маған адам келіп жатыр. Мына жақта мешіт. Достар, короче, мына жерде біз келе жатырмыз да, әлі адам жоқ. Еще қараңғы болып жатыр. Біз әлі шығатын жол таппай жатырмыз. Еще мен білмеймін ғой бұл жақты. Мына жақта мынандай гүлдер күшті екен. Қара, мынандай жерден. Иә, бірақ мен бұл жақты білмеймін. Мынандай жерде жүрер. Қай жақпен шығамыз? Мама, так. Достар, біз әлі жүрміз. Таппай, адам жоқ, қараңдар, вообще паркте. Біз әлі жүрміз. Шыға алмай қалдық. Мына зомби апокалипсис болып кетті ма, бірдеңе болып кетті.